Күнбе анау жанып жатқан моладай, жерме мынау тастан соққан обадай, нәтижесіз, мағынасыз, мақсатсыз, бірін-бірі шыр айналған обалай. Мен жыр едім, ғұмыр кешкен жерде бір, мен өлмеймін, жырымда өлмес көрде тұр, жер бетілік құдайларға қапа бұл, дәу зіл тасты домалатқан өргегіл. Шебер Алла бәрін білген нетемін, және соған қайрат берген жететін, шын ақынға жыр жазудың азабы, тауға тартқан тастан ауыр екен. Уа Сизиф, сұм тірлікке етөлген, парызымыз ұқсас біздің өтелген. Ол дәу тастың аты өлең, нәтігіл, жүрегімнің төбесіне көтерген. Арманымды, аңсарымды ластаған, Танатостай дұшпаным көп қасмаған. Қазақ барда өлмей тұғын жырыммен, мен де жалды, мәңгі байлап тастаған. Танатостай дұшпаным көп қасмаған. Ажал бірақ енді мені таба алмас, мен де бүгін бақытымды тапқанмын. Сизиф құсып, ешкім тартып ала алмас. Бізге енді жүргізе алар ама әмір кім? Уа Сизиф, тағдырласым тамырлым, мен Құдайдың құлы емеспін, үнімін. Ұлы сырым тасқа соққан тәңірдім. Енді Сизифтің кім екенін, қандай тағдыр иесі екенін бәріміз білеміз. Мен айтар едім шындығында осы жерде